Байзақ ауданында Қажымұқан Мұңайтпасұлының 150 жылдығына орай ауыл жасөспірімдерінің қатысуымен жазғы ойындар басталды. Спорттың бірнеше түрінен өтіп жатқан бәсекеде әр команда тартысты ойын өрнегін көрсетуде. Ауданда бұқаралық спорттың дамуы жоғары, оған жастардың қай сайысқа барсын жүлделі орнынан көрініп жүруі дәлел. Мұнда спорт мектептерінде түрлі үйірмелер үздіксіз жұмыс жасап, ауыл спортын дамытуға күш салуда. Ал бұл басталған жазғы ойындар балғындардың спортқа деген ерекше құлшынысын көрсетіп тұрғандай. Спорт денсаулықтың кепілі дейді. Жастардың спортпен айналысқанына мен өте қуаныштымын. Ауданда барлық жағдай жасалынған, ауылдардың өзінде осындай үлкен-үлкен топтар соғылған. Аудандық спорт бөлімі өздерінің үлкен жетістіктерімен өзгелерге үлгі. Қырғызстандағы дала ойындарында да байзақтықтардың мерейі үстем болған. Мұның бәрі еселі еңбек пен төккен төрдің жемісі болса керек. Өздеріңіз көріп тұрсыздар, волейбол, футбол, дзюдо, азат жүгіріс, еркін күрес, үстел теннисі жарыстары болып жатыр. Қазіргі кезде бұл жарыстарға барлық ауданның спорт мекемелерін спортшылары қатысып жатыр. Осы жарыстың қорытындысы бойынша аудан құрама командасы жасақталып, облыстық спартакиадаға қатысады деп күтілуде. Әрине, бірінші бұл қорытындысы бойынша біз енді жоғарғы жетістерге орынға еленеміз деп күтеміз енді біздің спортшыларымыздан. Баян Кемелеваның волейболға қатысып жүргеніне 4 жыл болған. Соның арқасында көптеген жарыстардан жүлде алған. Командалық ойынның жастарға берері мол дейді ол. Біздің ағайдың характері, бізге деген мотивациясы өте жақсы. Сондықтан жақсы нәтижелер көрсетіп жатырмыз. Қазіргі таңда волейболда қыздар көп жетістіктерге жетті. Бүгінгі жарысқа тренировканың арқасында, ағайдың арқасында, өзіміздің еңбегіміздің арқасында дайындалдық. Ұлттық спорт ұлт мерейі. Жастар мен жасөспірімдердің бос уақытының болмай ол тиімді іске жұмсалып жатқаны көз қуантады. Спорт арқылы бізді әлем таниды. Сондықтан да өңір басшысының берген тапсырмалары Байзақ ауданында жоғары деңгейде орындалып жатыр десек артық айтқанымыз емес. Бұл нақты дәлел, көз қуантарлық көрсеткіш. Шерхан Мұратбекұлы, Руслан Сандыбай, Жамбыл Ньюс.